Ал осы сенбіде Қазақстан дауысы балалар мега жобасының екінші маусымы аяқталды. Көрермен таңдауы бойынша 4 финалистің арасынан Нұршат Құсанова үздік шығып жеңімпаз атанды. Көрерменнің ерекше ықыласына бөленген музыкалық жобаның финалы қалай өтті? Толырақ бейнесюжетте. 4 айға созылған жобаның соңғы шешуші күні. 4 финалист дайындық үстінде. Балалар да, тәлімгерлер де қобалжулы. Костюмдерін түгендеп, финалға арнай дайындаған әндерін бір пысықтап алды. Ата-анамен жоба көрермендері де ерекше толқып жүр. Бұл жоба жалпы балалардың талантын ашып, балаларды ары қарай дамытуға өте үлкен үлес қосады. Менің қызым да қатысқан осы жобаға бірінші неде. 6000 адам арасынан оқ бойы озық шыққан 4 бала финалға жолдама алды. Осылайша тәлімгер Толқын Забированың тобынан Нұрислам Тілеухан, әлемнің тобынан Жасмина Түзелова, Жұбаныш Шексенұлының тобынан Нұршат Құсанова мен Мархаба Сәбидің тобынан Мөлдір Базарбай ақтық сында бақ сынады. Финалистер жеке ән айтып, тәлімгерлермен дуэт орындады. Балалармен жұмыс жасаған өте керемет сезім, олар шынайы болады, ешқандай да бүкпесіз, мысалы, эмоцияларын көрсете білетін, сондай бауырмал болып келеді. Балалармен құшысатын кезе біз шынымен қимай қаламыз балаларды. Қазір енді 4 біздің финалистіміз тәлімгерлермен бірге өнер көрсетіп жатыр, ал бізде қосымша параллельно дауыс беру жүріп жатыр. Дауыс беру онлайн түрде жүргізілді. Байқау шарты бойынша бір IP адрестен бір ғана адам таңдау жасай алады. Яғни Wi-Fi арқылы түрлі құрылғыға қосылып дауыс берсе де ең біріншісі ғана қабылданады. Бұл бір адамның бірнеше рет дауыс беруіне жол бермес үшін жасалған шара. Осылайша көрермен таңдауымен басым дауысқа ие болып, Нұршат Құсанова жеңіске жетті. Нұршат Құсанова! Нұршат Құсанова! Қазақстан дауысы балалар жобасының жеңімпазы! Мені қолдаған отбасыма, туыстарыма, бауырларыма, достарыма, барлық мен жанкүйерлеріме үлкен рахмет айтқым келеді. Осы сіздердің арқасында мен осы Қазақстан дауысы атанып, барлықтарыңызға алғысым шексіз. Атыраулық өнерпаз бұған дейін түрлі халықаралық ән байқауларына қатысқан. Балалар арасындағы Евровижн жобасының финалисі. Көрерменнің ерекше ықыласына бөленген мега жоба тағы да жалғасын табады. Айя Мүтәлі, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.